Ойнады біл каналына қош келдіңіздер. Әлемдегі ең биік ағашы қайсысы? Дұрыс, жауабы секвойя. Биіктігі 115 метрге дейін жетеді. Ең ұзақ өмір сүретін жануар. Жауабы тасбақа. Кейбірі 150-200 жыл өмір сүреді. Жер бетіндегі ең үлкен жануар. Жауабы кит. Көк киттің ұзындығы 30 метрден асады. Ең ыстық планета. Дұрыс жауабы Венера. Температурасы плюс 460 градусқа дейін жетеді. Қай жануардың тілі ең ұзын? Дұрыс, жауабы жираф. Тілі 45-50 сантиметрге дейін жетеді. Әлемдегі ең терең мұхит. Дұрыс, жауабы Тынық мұхиты. Онда Мариан шұңғымасы бар. Ең жылдам құс. Жауабы сапсан. 300 км сағатына жылдамдыққа жетеді. Қай жануар ешқашан ұйықтамайды? Дұрыс, жауабы акула. Кейбір акулалар қозғалыста болмаса, тыныс ала алмайды. Бал бұзылмай қанша уақыт сақталады? Дұрыс жауабы мәңгі. Яғни археологтар 1000 жылдық бал тапқан. Сегіз аяқтың неше жүрегі бар? Дұрыс, жауабы 3 жүрек. Өте ерекше жануар болып келеді. Жер шарының қанша пайызы су? Дұрыс, жауабы 71% судан тұрады. Піл секіре ала ма? Жауабы жоқ. Піл секіре алмайтын жалғыз жануардың бірі. Қай жерде қар қара түсті болуы мүмкін? Дұрыс, жауабы жанартауда. Күл араласқанда қара болып көрінеді. Көбелектер дәмді немен сезеді? Дұрыс, жауабы аяғымен. Банан неге жатады? Дұрыс, жауабы жидек. Ғылыми тұрғыда банан жидекке жатады. Алудың қанша тісі бар? Дұрыс, жауабы 1000-нан жоғары. Алуда 1000-даған микротіс болады. Ыстық су тезірек қатып қалуы мүмкін бе? Я, бұл Мбеппа эффектісі деп аталады. Қоқиқаз, яғни фламинго, неге қызғылт? Жауабы тамақтан. Асындағы пигментте әсер етеді. Адам миы ауырсынуды сезе ме? Жауабы жоқ. Мида ауырсыну рецепторлары жоқ. Пингвиндер ұша алады ма?
Жауабы жоқ, бірақ суда ұшқандай жүзеді. Айда дыбыс естіледі ме? Жауабы жоқ, себебі онда ауа жоқ.